Ақтөбе облысында сайлауалды үгіт кампаниясы кезінде ешқандай заң бұзушылықтар тіркелмеген. Бұл туралы Ақтөбеде өткен сайлауды бақылау жөніндегі республикалық қоғамдық комиссия мүшелерінің жиынында айтылды. Басқосуда комиссия мүшелері саяси партиялардың штаб басшыларымен кездесіп, науқан алдындағы әзірлік жұмыстарын пысықтады. Айта кетейік, бүгінде Ақтөбе облысында 526 сайлау учаскесі бар. Оның 133-і қала аумағында, ал қалған 393-і аудандарда орналасқан. Барлық сайлау учаскелері сайлау заңнамасына сай жұмыс жасайды. Біздің штабымызда 11 адам мүшелері бар. Ол белгілі біздің Ақтөбе облысындағы ғалымдар, жас ғалымдар, ұстаздар, қоғамдық ұйымдардың өкілдері. Бүгінгі таңда 530-дан астам бақылаушылар тағайындалған әрбір сайлау учаскелеріне. Оларды біз оқыттық, семинар өткізді, осы жерде тренинг. Біздің бақылаушылар дайын бүгінгі таңда. Әрбір учаскеде дайын